Ал, армысыздар, қалайсыздар? Көктем келді, жаңа жыл, бір ай айттадық. Науқан міне басталды, сәуір келмей, тәуір келмес деп. Біз болсақ, сол өзен бойлап, өзен жағаларын өзекті алмас деп, өзен бойында серуендеп жүрміз. Керемет енді. Сол жаңа канал ашуға тура келді. Сонымен осы каналдамын. Осы жерге енді пікірімді, ойымды салып отырамын. Пікір жаза отырыңыздар, қосылыңыздар. Сол енді не дейміз? О, аруақ, жебеп жасқа, о, тәңірлік құдай, жарылқа, жер ана, су ана құдіретіне.